Чемпиондар лигасының алдағы 15 маусымда қандай командалар жеңетінін FIFA ойыны анықтап берсе қалай болады екен? Сенен подписка және лайк, ал менен контент. Бірінші маусымда Спортинг командасы сенсация жасап финалға шығып, турнир королі Реал Мадрид командасына 1-2 есебімен жеңілді. Екінші маусымда Мадридтік Реал ПСЖ командасымен 4-4 есебімен тең ойнап, пенальти сериясының арқасында өзінің кезекті титулына қол жеткізді. Үшінші маусымда түсініксіз финал, Лейпциг Милан 0-1, Милан чемпион. Ал төртінші маусымда ағылшындық финал болып, Арсенал өзінің тарихындағы ең алғашқы титулына қол жеткізді. Ал 5-ші маусымда Манчестер Сити Милан командасын пенальти сериясында жеңіп, өзінің тарихындағы екінші титулын алып отыр. Ал 6-ші маусымда қызықты финал Барселона Бавария, есеп 0-2, Бавария чемпион. 7-ші маусымда Милан Сити финалы тағы да қайталанып, бұл жолы тағы да Манчестер Сити чемпион атанып отыр. Ал 8-ші маусымда Боруссия Дортмунд және Бавария финалы қайталанып, бұл жолы Боруссия Дортмунд чемпион атанып отыр, есеп 4-3. Ал 9-ші маусым бұл кішігірім сенсация, Вольсбург командасы Манчестер Ситиді пенальти сериясында тізе бүктіріп, өзінің алғашқы чемпионствосын алып отыр. Ал 10-ші маусымда Барселона тағы да финалға шықты, бұл жолы тағы да жолы болмады, Ювентус 2-1, Ювентус чемпион. 11-ші маусымда Барса Бавария финалы тағы да қайталанып, бұл жолы тағы да Барселона чемпион емес, өкінішті. Ал 12-ші маусымда Мадридтік Реал өзінің орнына қайта келді, Реал Мадрид Монако 2-1, Реал Мадрид чемпион. 13-ші маусымда үлкен сенсация деп осыны айтуға болады, Осасуна чемпиондар лигасының тарихындағы бірінші чемпион атағын алып отыр. Ал 14-ші маусым Севилья Манчестер Сити тағы да чемпион. Ал соңғы 15-ші маусымда аяқтайтын бізде Ливерпуль Монако финалы, және де Ливерпуль өзінің кезекті чемпион атағын жеңіп алды.